Ай, адам бар ма? Ай, сәлем. Шаужи, тұр енді, оян. Тұр деймін, тұр. Ата, мен түс көрдім. Қатты жаңбыр жауып тұр ғой, түс көруің қалыпты. Қараш, суға малшынып кеттің. Жаңа ғана күн ашық сияқты еді, қалай бірден жаңбыр жауып кеткен? Сен барып бірінші үстіңді ауыстыршы, әйтпесе тұмауратып қаласың. Шаужи, мына сорпаны ішіп ал, суықты шығарады. Дәмі қандай ащы. Бұл әкеңнің арнайы саған қайнатқан дәрісі. Ішетін болсаң тұмауратпайсың. Ішкім келмейді. Ем болатын дәрінің ащы екенін бәрі біледі. Бірақ сол ащы дәріні ішетін адам жоқ. Оны елге айтсам. Бірақ сіз сыртқа шыққанда ешкімге айтпайсыз ғой оның дәрі іше алмайтынын. Байқаймын, менің өз балам да ішпейтін сияқты ғой. Әке, мен ішем. Сен емдеуге сенің әкеңнің ғана күші жетеді. Менің сөзім тыңдамайсың. Төрем, ауылда суға алмай жатыр. Барлығы қазір өзен жағасында суға барды. Бар жерді қарап көрдім, ешқай жерде су жоқ. Сізде барып көріңізші. Ақсақал, су азайып кеткен ба? Иә, сол, мен де су таба алмай осы өзенге келіп тұрмын. Әже, тоқтаңыз. Сіздің аяғыңыз ауырады ғой, суды мен әкелейін. Рахмет, балам. Қажап, су неге аяқ астынан ақпай қалған сияқты көрінеді? Шынымен де азайып бара жатыр. Осылай азая берсе ол құрыйды ғой. Бұл өзі қалай болғаны? Өтірік ойланбай қойыңдар, одан да ішетін су табайық. Енді не істейміз? Ауылдастар, мына жақта құдықта су бар, келіңдер. Ата, екеуміз де барып көрейік. Жүр.贾六，村里人都知道，这口井10几年前就被贾大方用石板盖住了。这口井由于挖得深，再干旱的日子它也会有水的。 Tasты алып құдықта ашыңдар, көпшілік көрсін. Шынымен де су бар екен. Су бар екен. Су көп болмаса да біраз уақытқа жетеді. Ой, қолдарыңды тартыңдар. Аулақ кетіңдер, бұл біздің құдық. Мей отбасының суынан ешкімде алмайтын болсын. 全村人要喝水救命啊！ 哎，这井是我们家老太爷出钱开的，水自然归我们家所有，没我们允许来打水，那就是抢。 Бұл құдықты жауып керек етпегендеріңе 10 жылдай уақыт болды емес па? Жабы аузыңды. Мейлі, жабулы тұрғанына 100 жыл болса да бермеймін. Осыдан бір тал түгіне тиісіп көріңдер. Онда біз суды қалай аламыз? Ақшаға сатып аласыңдар. Сатып? Жа қожайын, қазір барлығында су жоқ. Осы құдыққа ғана қарап отыр. Жаныңыз ашымай ма? Соны айтам, суды да ақшаға сатасың ба? Дейтөре, сіз көпті көрген құрметті бай адамсыз. Сіз үшін бұл түкке тұрмайтын шығар. Бірақ біздің аталы сөзіміз бар. Ақшаң болсаң, ақымақ болмайсың деген. Сен сонда алмақтың да салмағы бар демекшісің ба? Әрине, кімде ақша бар, сол су ішеді. Артық кеттің, тым таяз адам екенсің. Болды. Онымен дауласқаннан түгенбейді. Басқа малын табайық. Кеттік, жүріңдер, тарайық. Шаужи, сен біз неге іздедің?
Фажио, Аню, Жаюсай келдіңдер ма? Менімен бірге тауға жүріңдер. Не үшін барамыз? Судың не үшін тоқтап қалғанын анықтайық. Оған үлкендер бас қатырмай ма? Біздің шаруамыз қанша онда? Аню, сен бір қиындыққа тап болсақ, неге артқа тартып тұрасың? Менің барғым келмейді. Одан да атама барып суды арзанға беруін өтінейін. Сен сол атаңды көндіре алатындай-ақ өтірік сөйлей бермеш. Болды, дауласпаңдар. Сенің атаң суды берді деген күннің өзінде бұл толық шешім емес. Су қанша күнге жетеді? Бәрібір де судың қалай азайғандығын анықтауымыз керек. Шәужидің айтқаны өте дұрыс. Мен барам. Несі бар? Барсақ барайық. Иә, барсақ барайық, несі бар? Бірақ қалай жүреміз? Міне карта сыздым. Осы картадағы бойынша жүреміз. Ей, сендер күтіңдерші. Шаршап өлетін болдым. Жүре алмаймын. Жайсай, сені де жігіт дейді ғой, тіпті маған да жетпейсің. Сен кімді айтып тұрсың? Бай шақтасы мына жері не болған? Байқаймын, жер биіктеген сайын сулар азайып баратыр. Көпшілік, анда қараңдар, біз ақыры жетіп қалдық. Кім бізді шақырып жатыр? Болды, қорқпаңдар. Ол жаңағы жаңғырық. Мен сендермен жүрмеймін. Мен кеттім. Қайт бері. Ол бұлай қаша берсе жолдан адасып қалады. Сен барып тауып ертіп кеші. Жақсы, мен кеттім. Аню, сен қорқатын болсаң осында көт. Ажау мен Жаюсай келгенде бірге келесіңдер. Сенің қандай жоспарың бар? Мен басына барып не болғанын көремін, тез келемін. Онда өзің абай бол. Алаңдама. Тастар судың жолын бөгеп қалыпты ғой. Мен сені көрдім ғой. Жаюсай, сен тоқтайсың ба жоқ па? Қазір маған ренжіме. Бірінші жетіп көр. Ұсталдым ба бәлемді? Маған еді, тіп-тініс үйге қайт. Жоқ, мен үйге қайтпайын. Ақылым шөде, қазір ормандағы қуызы кел қалмасын. Аню екен ғой. Анне неге дағызды шайшан қайда? Ол тауға жалғыз кетті. Сен неге беріп алмайсың? Ол маған сендерді күт деді. Бірақ мен үлкендер шақырайын дедім. Содан жүгіріп келе жатқаным осы. Менің ойымша жұмысты баладар бітіре алмайды. Аню, сен де солай ойлайсың ба? Тауысында, сен қорқақсың. Бөлініп кетпейді еді. Қазір төбелесетін уақыт емес. Бәріміз бөлініп кеттік. Шаужиге қауіп төніп тұрған шығар. Бәріміз бірге барайық. Кеттік.
Мен өз түс көріп отырған жоқпын ба? Мені құтқарғаныңа рахмет. Менің атым Шаужи, сенің атың ше? Онда мен саған ат қойып берейін. Далон, қалай бұл есім? Сен өзі айдағарсың ба, итсің ба? О, қарным ашып кетті. Өй, сен қайда кеттің? О, дала жидегі. Далон, сен шынымен де мықты екенсің. Сен маған бір нәрсеге көмектесесің ба? Таудың басындағы суды бөгіп қалған тастарды алып шығу керек еді. Сендер балалар біз үлкендерге айтпастан сонша биік тауға өздерің жалғыз өрмелеп кеткендерің не? Бірдеңе болсаңдар қайтеміз. Төрем, балалар қателігін таныды ғой. Сен оларға ұрыспай-ақ қойшы. Одан да ана бөгелген тастарды барып көру керек. Иә, соны барып көрейін, дұрыс айтады. Ата, мен долды білем ғой. Мек, бапалай. Шынымен де мақтауға лайықсыңдар. Маған еріп үйге қайтпайсың ба? Лиtöre, Юсай онда бармай-ақ қойсын. Онда мен бармай қойын. Сендерден жақсы хабар көтем. Ешкім сені күтіп тұрған жоқ. Далон, саған сенем. Кішкентай тұспақалар екен ғой. Сендер қайда кеттіңдер? Суға түспей тұра тұрыңдар. Суды ашып алайық. Далон, баста. Ойнамаса енді суды ашайық та. Уәде бойынша істейсің ғой, мен саған көмектескенім керек па? Яқар, сиқырлы күшіне енсін. Жақсы бол, Далун. Уақыт жай болып кетті. Суды аштық. Енді мен қайтайын. Мен де сені қимаймын, бірақ тағы бір күні кездесеміз. Ли Чаоши, сен қайдасың? Олар менің әкем мен Хажау ғой. Олар мені алаңдап жатқан шығар. Ей, Далон, Далон, Далон. Шаужи, сені іздеймеген жерім жоқ. Су әлде қашан келді? Сен не істеп жүрсің?
Sen табылған соң болды. Егер сен бірдеңеге ұшырасаң, біз қайтып жауап беретін едік. 您看在我把水给大家找回来的份上，请原谅我吧。你觉得自己还挺了不起的，是吗？石缝隙断流是因为石梁飞瀑被石头阻断引起的。 Онда қазір су қайдан пайда болды? 小孩子乱说，石头。 Бала деген айта береді ғой. Тастар қайтып суды бөгей қалды. 李老爷， Төрем, Шаужи су әкелу үшін әбден шаршаған шығар. Қалғанын үйге барып айтайық. 回家再说吧。 Иә, қарным қатташты. Үйге барып анамның пісірген тамағын жейінші. Жақсы, онда үйге қайтайық. 回家吧。 Сәжен неге көңіліңізсің? Саған сенемін. Сонда таштарды қалай қозғалдың? Итеріп қуаттым. Қайда итердің? Сәжен, мен саған сөйлегенде таптым ғой. Біреу маған көмектесті. Біз дайнаймыз ба, ол кім? Неге таныстырмайсың? Мен сені осында күні бойы күттім. Сен орман берісін көрген жоқсың ба? Кетсі ұятын өгеге. Біз атсыз сөз айтамайсың екен. Қарандар, анау не? Орман періші емес па? Сен не деп тұрсың? Ол менің досым. Далуң, мен сені ренжіп қалдыма десем? Мен мынандай қызық ішікті бірінші рет көрдім. Аудидің досым, менің де досым. Шанжин, сен шынымен мықтысың. Дадың, енді біз айырылмаймыз. Сен біздің үйге барып қонасың. Сосын олардың үйіне барып қонасың. Кезектесіп қонып жүре бересің. Сосын менің үйімге де барып қонасың. Сен неге олай маған ашыласың?